Ассаламу алейкум барша ютуб көрермендеріне, қалдарыңызға, баптарыңызға, шаруашылықтарыңызға жалпы. Бүгінгі видеода өзім кішігірім өзгерістерімді түсіріп кетейін деп едім. Анаяқта тұрған екі кроватьті анаяққа алып жағы жердім, короче, ұшаққа не күлінетіп жағы жердім. Бұл күлденді тауықтарға сеуіп беретін боламын. Анаяқты бәрін үшін тазартып шықтым, өйстіп осылайынан материал-патериалды андыға қойдым, керек жарақтарды. Так, сосын кейін бүгінгі видео стройка жайлым. Ана ақ күріктауыққа қора салып жатырмыз, сол жайлы залпы салып жатырым, сол жайлым. Жаңа қайттан шығып бастам, бүгін күн сізді сып тұр, күн 35 градус болып тұр. Қаса 4 болды өдетті. Так, мне вообще монахта екі корпусын көтеріп қойдым. Осының алдында түсірген видеода дәбір жер ғана тұрған, осының енді екі корпусын көтеріп қойдым. Бұлайынан осының алдында видеоларды көрсеткен фанераларды алып, үстіне шифр тұстадым. Енді наяққа шифр жоқ, сосын ана бір тұрған сетканы тұстайым, ана бір кесіп аламын да, сол сетканы тұстайым бір үш. Осындай. Қаз сәлпәлі ұзы бітінек балым енді нәқта үйсіп қазамда нәқта есік болады кішкенті нәбірі шифрда алымда байынан қойып тұрам углубление мен потом оның үстіне былайынан нәқта нан сеткан тартып сәйм еруч көрсетіп едім осы 1.60 сеткан тартам ені кетеді 95 бұны бағаны өшегенде нәнді шұрыптармен қытайтып нетіп атырым жасап бүгін алла қаласа результатын көрсетіп мағам нәтижесін уже бітіріп қалдым. Сол құстар түсіріп кетейін. Бүгін екі тауық алып кеткен жанарақтарды. Жерде екі ломында алып кетті. Так, қазірден көрінбеу мүмкін. Жерде екі ломында алып кетті. Бір ломын бір күтшен қалды. Налар уже өсіп болды. Нәбірі екеуі кәдімгідей уже тауық болды. Так, мына жерде менде шолковый мен шолковый мен адлерді бәрін ұшаққа қосқан. Сосын бүгін жем алып келген бағана барып. Рост дробленый бидай үгітілген дробилкадан өткен. Сосын жүгері дробленый. Сосын цельный жүгері. Так, міне цельный жүгері. Мынандай ешке оқығам. 10 килограмм ол. Мынандай суға шылап берем. Алькарал рыбий жыр қосып. Сосын міне мынандай дробленый бидай, сосын кейін дробленый жүгері. Мына жақтағы балапандар өсіп қалды бір ай болған. Сосын достар, менде осы последний осы бір аптаның ішінде бізде жаңбыр жауған болатын, содан бір шамасымен бір үш балапандай өліп қалды. Так, міне бір ай болды бүгін ұжына балапандарға. Қалай комментке жазып кетіңіздер, өсіп қалды жазып кетсеңіздер болады. Сол достар, енді сол кішігірім, енді кешкі жақын осы қораның нәтижесін салатын болам. Бұйыртса каналда болыңыздар. Сау саламатта жүздескенше, ассалаумағалейкум.